Президент Павлодар облысына жұмыс сапары аясында 85 жылдық тарихы бар Абай атындағы дарынды балаларға арналған гимназияға ат басын бұрды. Білім ордасының тарихымен танысып, заманауи кабинеттерін тамашалады. Артынша өңіріміздің ұстаздарымен кездесіп, пікір алмасты. Президент әуелі мектеп оқушыларымен кездесті. Онда кітап оқудың маңызы мен құндылығына тоқталды. Шәкірттер мемлекет басшысына оқуға құштар мектеп жобасын таныстырды. Президентке Рамазан Тоқтаровтың «Ертіс мұхитқа құяды» кітабын сыйға тартты. Рамазан Тоқтаровты мен білуші едім. Өйткені марқұм әкем жазушылар одағында Рамазан Тоқтаровпен бірге бір кабинетте отырды кезінде. Рамазан Тоқтаров біздің үйімізге келіп, әкеммен бірге отырып, дәмдес болған, былай екеуі жақсы араласты, бірге жүрді. Сондықтан Рамазан Тоқтаровтың шығармашылығын мен жақсы білемін. Содан кейін президент республикалық және халықаралық пән олимпиадаларының жеңімпаздары мен жүлдегерлерін дайындаған Павлодар облысының үздік педагогтарымен кездесті. Ұстаздықтың ең жауапты міндет екендігін айтты. Әркім өз болашағына өз жауапты екенін жастар бала кезден терең ұғынып өсуге тиіс. Осы ойлардың бәрін балаларға міндетті түрде жеткізу керек. Ұлы Абай айтқан толық адам ұғымы, болмысы кемел, көзқарасы терең, көкірегі ояу, еңбекшіл адам дегенді білдіреді. Өз кезегінде ұстаздар да өз ойларын ортаға салды. Бүгінгі білім беру жүйесіндегі маңыздылықтарға тоқталды. Менің ойымша, мұғалім мектепте тек білім берумен шектелмеуі керек сияқты. Болашақ елдің дамуы мен қалыптасуына мектептердегі білім беру мен тәрбие жұмысы тікелей жауапты десек артық айтпағанымыз болар. Президент ұлттың дамуында әділетті Қазақстанды құруда ұстаздардың айрықша еңбегін атап өтті. Еліміздің жаңа кезеңіндегі міндетін абыроймен атқаратындықтарына сенім білдірді. Жанасыл Серікболов, президент телерадио кешенінің көмегімен, Ертіс ақпарат.